Тәртіп сақшылары төрт жерінен пышақтады. Жамбыл облысы Шу қаласының тұрғыны бас прокуратура мен ішкі істер министрлігіне осылай деп үндеу жасады. Жәбірленушінің сөзінше оны алты тергеуші жабылып ұрған көрінеді. Пышақ жарақатынан ол ауруханаға түседі. Туыстарының айтуынша даудамай дәмханада басталған. Жәбірленушінің көлік прокуратурасында қызмет ететін інісі тәртіп сақшыларымен ерегісіп қалады. Артынша жедел уәкілдер оны ұрып жіберген. Інісіне араша түсуге келген жігітті бір топ полицей соққыға жығып, төрт жерінен пышақ ұрған. Жәбірленуші осы оқиғаға қатысты бар адамдар істі жылы жабуға тырысып жатыр дейді, ал полиция департаменті оқиға нақты қалай болғанын анықтау мақсатында жедел уәкілдердің үстінен іс қозғаған. Қылмыстық кодексінің 293 бабының 3-ші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Қазіргі уақытта Жамбыл облысы полиция департаменті өзіндік қауіпсіздік басқармасының қызметкерлері істің толық мән-жайын анықтау үшін барлық қажетті жедел тергеу іс-шараларын жүргізуде.